Мәмәм ұсташы, тек жеп қойма. Пантомиманы олай жасамайды, бұлай жасайды. Нау бағыма? Дәл таптың, ақылды болу үшін күнде бал жеп тұру керек екен. Көрдің бе, бүгін мен жарты бәнке бал жедім. Онда сенің ақылды тексеріп көрсе қайтеді. Құшын ба? Онда баста. Бес жердегі тоғызың. Қырық. Жоқ, қырық бес дұрыс емес. Әкел балымды, қалғанын таусайын, сосын тексересің. Балапандарым, ал, насыпты ше ойындар. Бал салдым, енді тамақтарын ауырмайды. Ішпейміз, анашым, бізге бал ұнамайды. Жөке, бала өз, тозан қосылған күнбағыс балы, балқарағай балы да тұтынушылар назарынан тыс қалмады. Сондай-ақ, бал түрлерін ұсынушылар табиғи балды қалай таңдауға болатынын да түсіндіріп берді. Бұл жылы мен жәрменкеде прополис қосылған бал алдым. Күнде таңертең әрі кешке бір қасық бал жеймін. Көрермендерге де айтқым келетіні, міндетті түрде балды сатып алып пайдаланыңыздар. Себебі оны денсаулыққа тигізер пайдасы өте мол. Ауырмаңыздар. Бал ең алдымен иммунитетті күшейтеді. Адам ағзасына қажетті барлық дәрумендер осы балдың құрамында болады. Бал түрлі инфекциялық аурулардың алдын алып, жүйке жүйесіне де оң әсерін тигізеді. Емдік қуаты өте жоғары. Балды жеген балалардың сабақ үлгерімі де жоғары болады. Грек ойшылы Пифагор балды үнемі жейтін адамдар ұзақ өмір сүреді деген. Достар, әл қуаттарың мықты болсын десеңдер, бал жеуге кеңес береміз. Балды әсіресе сүтпен араластырып ішкенге не жетсін?